Ешкімде ештеңеде ұмытылмайды. Осындай атаумен Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан Аграрлық Техникалық Университетінде мерекелік жиын өтті. Салтанатты шараға соғыс және еңбек ардагерлері құрметті қонағы ретінде қатысып, студент жастардың өнерін тамашалады. Осылайша аға буын өкілдерінің алдында әскери кафедра студенттері салтанатты түрде сап түзеп, отан қорғауға әрке сақадай сай екендіктерін көрсетті. Осы төрт қабырғасы түгел болып университеттің біздің мемлекетіміздің ішіндегі ең ірі білім, ғылым, мәдениет қарашаңырағына айналған болса, бұл сол ардагерлердің біздің қызметтерінің арқасы деп есептейміз. Бұл үлкен тәрбие мәселесінде де болады. Университет ұжымы соғыс және тыл ардагерлеріне үнемі қамқорлық танытып келеді. Бейбіт күндері оқу ордасында еңбек еткен 82 зейнеткердің екеуі соғыс, 40-тан астамы тыл ардагері. Елемес Балжанұлы 20 жылдай қасиетті қара шаңырақта жастарды білім нәрімен сусындатты. Осы институтта 79 жылдан 2000 жылға шейін агрономия факультетінде еңбек еттім. Біраз мамандар дайындалды. Солардың ішінде ғылым кандидаттары, доценттер, ғылым докторлары. Жастар жоғарғы дәрежелі білім алсын, аспанымыз ашық болсын, әр уақытта да еңбек етсін, әр салада алған еңбектеріне табыстарын мол болсын. Мерекелік шара барысында абыз қариялар жастардың өнерін тамашалап, ақжарма тілектерін білдірді. Салтанатты шара соңында жиналғандар дәстүрге сай сарбаз ботқасынан дәм татты.